Қарағандыда бокстан өткен халықаралық турнир аяқталды. Жарыс Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Ғалым Жарылғаповты еске алуға арналған еді. Осымен 31-ші рет ұйымдастырылған турнир сәтті өтті дейді сарапшылар. Байрақты бәсекеге Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Қытай, Ресей және Монголия елдерінен 150-ге жуық спортшы қатысты. Ақтық сынға 10 салмақ дәрежесі бойынша 20 спортшы жолдама алса, соның тек біреуі ғана Қырғызстан боксшысы, қалғаны қазақстандық сайыпқырандар. Жеңімпаздардың барлығы ақшалай сыйлықтармен марапатталды. 64 елде топ жарған қарағандылық Абылайхан Жүсіпов бас жүлдеге ие болып, автокөліктің кілтін алды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Осы жарыста жеңіске жетіп, бірінші орын алу өте қиын болды. Осы жылы мен жастар арасында Азия ойындарын ұттым, жастар арасында әлем чемпионатын, жастар арасында Олимпиада ойындарын чемпионы атандым. Былай айтқан кезде, осы жылдың барлық жарыстарында жеңіске жеттім мен. Соған өте қуаныштымын.